Теннің киімі деген нәрсе бар дейді Алла Тағала. Сосын жанның киімі деген нәрсе бар дейді. Жаныңның киімі өзін таппаса, сыртыңның киімі сені жанаға аят қып көрсете алмайды дейді. Сонда ол жанның киімі не деген кезде, валибасу тақва залика хайр. Тақвалық киімі ол күллісінен хайырлы дейді. Тақвалық киімі жанның киімі. Көрдіңіз ғой. Мысалы, жарығында біз сыртымызды жақсылап кидік. Әйел заты да жақсылап киді. Сосын пайғамбарымыз салсамға бір сахабалар келіп сұрақ қояды. Я Расулалла, инна фуляна, ана жақта бір әйел кісі бар. Тақумул лейла, парыз намазы бұлай тұрсын, нәпілдерді оқиды түнде дейді. Ва тасумул нахара, оразаның рамазаны бұлай тұрсын, нәпіл оразаларды ұстайды күндіздері дейді. Ва тасаддақ, сосын садақа береді дейді ол. Көп садақалар береді дейді. Ва тафалу, тағдан еш өтілі амалдарын істейді. Валакиннаха, бірақ та ол әйел дейді, тузи жиранаха билисаниха, өзінің көршілерін тағы басқа адамдарда тілмен солай ренжітеді дейді. Солай зиян тигізеді деген кезде сүйікті пайғамбарымыздың сөзіне назар аударыңыздар. Ол Алланың досы ол, біздің нәпсімізбен досы емес. Біздің сыртымыздың емес, ішіміздің досы былай деп айтқан екен сол кезде. Саллаллаху алейхи салам. Ла хайра фиха, онда бұл әйелдің ішінде хайыр жоқ дейді. وَهِيَ مِنْ أَخْلِ النَّارِ дейді. Ойлаңшы, бүйтіп айтады деп те ойламаймыз. Бірақ Алланың досы айтты, ол тозақтықтардан болған әйел ғой дейді. Неге? Тақуалық киімі жоқ, жан кимеген. Мысалы, сол киімде тұрып біз, осындай тақиямызбен, шапанымызбен тұрып ғайбат айтып тұрсақ. Ішкі киім жоқ бізде. Сыртпен алысқа бара алмайсың. Абай атамыз айтады ғой, сырты бүтін, іші түтін дейді. Сондықтан тақуалық киімі бірінші орында тұрған киімді. Одан кейін айтады олар, ва фулянатун, тағы бір әйел кісі бар дейді. Иннаха тусоллил мактуба, ол парыз намаздарын оқып жүр. Шамасы келгенде парыз оразаны ұстап жүр. Ва тасаддақу биқалил, бір азғантай ғана берген садақасының өзі бір мардымсыз дейді. Бар нәрсесін беріп отыр ғой. Сонда пайғамбарымыз сасам айтады, хия мин ахлил жанна, сол ғой жәннаттықтардан дейді. Көрдіңіз ғой. Сондықтан ана сыртымыз барып таразыға түспейді екен ертең. Ішіміз түседі. Міне сол ішіміз қалай түседі ол жаққа. Осы нәрселер біз үшін өте маңызды да. Міне тақуалық киімі ол сондай хайырлы дейді.